2002 жыл 17 қазан. Астанаға жұмыс сапармен Біріккен ұлттар ұйымының сол кездегі бас хатшысы Кофи Анан келді. Осы жылы 1 қаңтардағы санақ шаһар тұрғындарының саны 493 мың адам болған айғақтаса, 4 айдан кейін бұл цифр 500 000-ға жетті. 2002 жылдың 3-8 маусым аралығында елордада бокстан әлем кубогының байрақты бәсекелері өтті. Ал 29 тамызда елбасының идеясымен елорданың символына айналған Астана Бәйтерек монументі ашылды. Елорда 1997 жылы Астана аталғандығына байланысты Бәйтеректің биіктігі де 97 метрге созылды. 2002 жылдың қыркүйегінде еліміздің негізгі әуе қақпасы Астана халықаралық әуежайының жаңа терминалының құрылысы басталды. Сол жылы Астана жаңа қала жобасы бойынша шаһарда 195 мердігерлік ұйым құрылыс жұмыстарын жүргізді. Ассалому алейкум ағайын, жаңа Қазақстан 2050 сіздермен бірге. Астана маңындағы 34 мың гектар жер аумағының жарамдылығы зерттеліп, оның 9 мың гектары орман өсіруге қолайлы деп танылды. Отандық эколог мамандар осылай деп отыр. Бұл туралы сәл кейінірек, қазір үкімет жаңалықтары. Коммуналдық қызметке бас артық қаражат төлеу алдымен тұтынушы үшін тиімсіз. Әдетте бастапқы өндірістік құнға кететін шығынды монополистер тұтынушы қалтасы арқылы жабатыны рас. Табиғи монополиялар реттеу агенттігі енді 2017 жылдан бастап көп пәтерлі үйлерге ортақ жылу есептейтін құралдар орнатылатынын мәлімдеді. Агенттік ұсынысы қолдау тапса, осы саладағы үш санға өзгерістер енгізіледі. Бір ескеретіні, құрылғыны орнату, ұстау және күту сынды жауапкершіліктер монополистерге жүктеледі. Жаңа құрылғы енгізілсе, тұтынушы бүгінде қолданып жүрген есептегіш құралдарының қаражатын монополистер қайтарады. Мамандар бұл жүйе арқылы жылуға кететін қаражатты 70%-ға дейін үнемдеуге болатынын алға тартып отыр. Техникалық шарттарды беру, барьерді жою, жариятын дауларды ашық өткізу, су арналары мен жылы жүйелерін тозуын қысқа мерзімде жаңғырту және тағы басқа мәселелері айтып отырмыз ғой. Инвест программаларының өзгерістерді жасап жатырмыз. Андан ақшаны тауып, бір 100-200 қайда ауданда аумақтарда қанша қоя алады деп айтамыз. Агенттік өкілдерінің айтуынша, монополист компаниялар жыл сайын тұтынушы алдында ашық түрде есеп беру жиындарын өткізетін болады. Тарифтік есептеулерден тұтынушы әрдайым құлағдар болуы керек. Әлемдік тәжірибеге сай тарифтердің өзгерген туралы ақпараттандыру теледидарда, газеттерде, есепшоттарда, түбіртектерде хабарлануы қажет. Бұқараны ақпараттандыру қазір аса маңызды, деді премьер-министр. Вы знаете, что существующие тарифтерде реттеу жөндегі қолданылып жүрген жүйеде кемшіліктер кездесіп жүрген жақсы білесіздер. Тариф құруға қатысты жариялықты арттыру, табиғи монополия субъектілер қызметінің сапасын арттыру және әрине тарифтен түскен қаржының жұмсалуына қатысты мәселелер көтеріліп жүр. Жаңа тариф саясатының құрылымын жасағанда осы мәселелерді мұқият ескеріңіздер. Өзгерістер алдымен Адам кодекске, табиғи монополия реттеу және электроэнергетикасы туралы заңдарға енгізіледі. Осы өзгерістер алдымен тарифтік ашықтығын көтереді, және коммуналдық қызметтерін сапасын жақсартады деп есептейміз. Егер аталмыш өзгертулер өндіріске енгізілетін болса, тариф саясатын жетілдірудегі ашықтық, қызмет сапасын арттыру, монополистер арасындағы сыбайлас жемқорлықтың алдын алуға болады. Ең бастысы, талғампаз тұтынушы төлеген қаражатының қайда не қандай мақсатқа жұмсалып жатқанынан хабардар бола алады. Бурабай курорттық кешенін әзірлейтін бағдарламада 89 іс-шара қарастырылған. Оларды жүзеге асыру үшін мемлекеттен 18 миллиард теңге қаражат бөлінді. Жоспар бойынша Шучье Бурабай курорттық аймағын 4 бағытта дамыту керек. Атап айтсақ, туризм, экология, инфрақұрылым мен демалыс орындағы төтенше жағдайлардың алдын алу. Қазіргі таңда Шучье көлінің жағалауын абаттандыру жұмыстары жүргізілуде. Мұз қалашығының жобалық сметалық құжаттамасы дайындалып жатыр. Гольф алаңының техникалық, экономикалық негіздеу жұмыстары аяқталуда. Елбасымыз Ақмола облысында туризмнің дамуына ерекше көңіл бөледі. Бұл өте дұрыс бағыт. Ол кісінің тапсырмасымен заманауи автобан, жаңа аэропорт пен әлем бойынша саусақпен санарлық 5 жұлдызды қонақ үй салынды.
Қағаздағы сызбалардан бөлек атқарылған істер де жетерлік, бірақ жұмысты алаңсыз жүргізуге кедергі келтіріп отырған жағдаяттар да бар. Мысалы, қаражаттың дер кезінде бөлінбеуі салдарынан кәріз құбырларын жүргізу жұмыстары кейінге қалдырылған. Нәтижесінде инфрақұрылым мәселесі кесек өлденең шығып отыр. 2012 жылы жобалық сметалық құжаттама дайын болды. Одан кейін құжатты бекітуге апарғанда техникалық экономикалық негіздеу жұмыстарын жүргізу керек деп талап қойылды. Әуел баста бұл талапты орындамай-ақ қабылдаймыз деп келісілген болатын. Премьер-министр мәселені дер кезінде шешуді аймақтық даму министрлігіне жүктеді. Ведомство басшылығына Сергей Ахметов демалыс аймағындағы бу қазандықтарын күрделі жөндеуден өткізуді жіті тапсырды. Жоба бар, қаражат бар, енді ниет пен ықылас болса болғаны. 2020 жылға қарай Астананың 101 мың гектар аумағы жасыл желекке бөленеді. Осыдан 15 жыл бұрын егілген талдарақтар қазірдің өзінде сыңсыған орманға айналды. Мұнда жаз болса болды, демалушылар қатары көбейеді. Алдағы уақытта Астана маңында орманды Шортанды мен Бурабай орманына қосуды елбасы мамандарға жіті тапсырған еді. Бүгінде ауыз толтырып айтарлықтай жұмыстар атқарылды дейді бізге сұхбат берген жасыл аймақ мекемесінің бас директоры Жұматай Отарбайұлы. Әрі қарай бағдарлама қонағынан білейік. Жұматай Отарбайұлы, жалпы мына қолмен орман отырғызу дейді ғой, былай айтқанда жасанды орман деп жатамыз ғой, бұл расында да қиынның қиыны. Оның үстіне алғашқыда Астана топырағын бірден зерттеп шығу мүмкін болмады. Сіздер жалпы қай елдің тәжірибесін басшылық қалдыңыздар тал егуде? Біз көбінесе мынау Ресей және де Канада, Түркімен, Өзбекстан елдерінің тәжірибесін алдық. Себебі мынау қуаңшылық жер ғой, мынау жаңағыдай резко континентальный климат дейді. Сондықтан да бұнда мысалы жаздарда 300 мм-ге дейін мысалы ылғал болатын болса, бұл әрине талға бір өсіп өну оңай емес. Сондықтан да осы аумақтың мысалы топырағы сарғылт сазды келеді, сортаң жерлер көп болады. Біз енді осы төңіректе міне 2098-ден бастап мысалы осы уақытқа дейін 155 мың гектар алқапты біз зерттесек, соның 9% ғана жарамды. Оның жаңағы 13% шектеулі жарамды. Оның 38% шарт жарамды. Мүлде 40% мүлде жарамайды тал отырғызу. Себебі мынау осы 35-40 сантиметр жерде мынау карбонат қабат дейді, ол дұздар. Дұздар болғаннан кейін әрине ол талдың тамыры сонда барып тірелетін болса, әрине ол жаңағыдай өспейді. Сондықтан да біз енді мұның технологиясымен жаңағыдай біздің Қазгипрелесоз деген институтымыздың жобаларымен жұмыс істеп, оны зерттеп, осы жерлерді жыртып келтіріп, сол жаңа 50-60 сантиметрге жерді жыртып, сол мынау жаңағы айтқанда мына сол дұздарды шаятын дренаж дейді, сол дренаж жасап барып отырғызамыз талдарды. Жылда 5000 гектар алқапқа орман көшеттерін, ағаш көшеттерін отырғызып жатырмыз. Жалпы биыл да міне өздеріңіз де білесіздер, мына көктем қалай ылғалды болғаннан кейін мұның осы салада біз өте оперативті жұмыс істедік. Бұнда 100-ден астам автотрактор техника, 100-ден астам автомобиль, 2000-ден астам адам жұмылдырып жұмыс істелді. Сол жуық арада, тез арада біз осы орман көшетін отырғызып, жаңағыдай отырғызып үлгердік. Ол енді мынау халықтың, ол мынау осы дағы азаматтардың еңбегі. Елбасы Астана маңындағы орманды 2020 жылға қарай мына Шортанды мен Бурабайдың орманына қосуды сіздерге стратегиялық міндет ретінде жүктеді. Бүгінде осы межелі жоспардың орындалу барысы қандай? Жасыл желектің құрылуы себебі де мынау Астананы мынау желден, бораннан, шашыннан қорғау ғой. Одан қала берді, міне қазір осы елбасының идеясы сол мынау осы Астананың орманын ана Бурабайға апарып қосу керек болды. Біз енді қазір осы салада жұмыс істеп жатырмыз. Қазір міне осы Шортанды орманшылығына дейін міне біз қазір 8160 гектар орман көшеттеріне ектік. Міне мысалы қазір Шортандыға дейін міне осы жол бойы орман деп айтуға болады. Жалпы ар жағын мысалы сол өзі облыстық жаңағы орман шаруашылықтары жалғастырып жатыр. Міне қазір сол үлкен идея, үлкен жаңағы сол тапсырма орындалып жатыр қазір. Табиғи өскен талдардың ғұмырлары әлдеқайда ұзағырақ, біз жасанды талдарды, екпе талдардан гөрі. Себебі олар енді табиғи өздері өскен, мысалы олар қайынның жасы мысалы 60-70-80 жылға дейін барады. Қарағайдың ғұмыры 100 жылға дейін барады. Мысалы еменнің ғұмыры 200 жылға дейін барады. Жалпы жасанды орманда мынандай жаңағыдай культураларда дейді, культурада ол әрине
қайындық мүмкін 40-50 жыл болуы мүмкін, қарағайдық мысалы 70-80 жыл болуы мүмкін. Сол тәрізді оның бары әрине, бұл енді жасанды болғаннан кейін мұның бұл үйреніп жаңағыдай өзі өзінің тұқымынан, өзінің ұрығынан өсіп кеткенше жаңағы сол оның қиындығы болады. Бұл орман өскеннен кейін бұның енді ол өзі себебі мынау жаңағыдай табиғи өздер көбейеді. Себебі бұл өз өзін жандандырып өсе береді. Ол әрине ол жаңағы үлкен жасы келгендер ол жаңағыдай құлап оны жаңағыдай күтетін, мысалы орман шаруашылықтары оны күтіп жаңағыдай алып тастайды, а оның орнына жаңа өзінің тұқымынан шашылған өзінің ұрығынан шыққан тал көшеттер өсе береді. Осы орманды енді күзету, бақылау жағы қалай жолға қойылған? Алты орман шаруашылығы құрылды. Біздің жаңағы комитеттің бұйрығымен ол Вячеслав орманшылығы, Астана орман шаруашылығы, Қызылжар орман шаруашылығы, Шортанды орман шаруашылығы, Батыс орман шаруашылығы, мына қазір Аршалы орман шаруашылығы мына биыл қосылады. Алты орман шаруашылығында бұлардың аумағына байланысты өзі бұның орманшылары бар. Әрбір орманшыға мына 500 гектар алқаптан біз бектеміз, сол 500 гектар алқапқа сол орманшы жауап береді. Қысы жазы күзетеді, қысы жазы соның бақылауында болады. Ол өзінің жаңа транспортымен кәдімгідей сол жаңағыдай сол орманды бақылап жаңағы бүкіл сол орманның тіршілігімен бірге соны қарап жүреді барлығы. Сіздердің серіктес мекемелеріңіз бар ма? Мысалы бірге жұмыс жасап жатқан. Болашақта әрине бұл орман шаруашылықтары бұлар бөліну керек. Себебі мынау енді біз айтып отырмыз жасанды орманға өмір бақилық күтім керек деп. Ол солай болғаннан кейін және әрине әрбір орманшылық жаңағыдай сол ары қарай барып ол өзі жаңа сол орманды күтетін жағдай жасау керек. Өзі күтіп соны өзі баптап келешекте сол жаңағы соның жаңа күзеті бар оның өрттен жаңа неше түрлі ауру неден бәледен соның бәрін түгел зерттеп жаңағыдай күтіп баптап сақтау керек. Оның күту керек, оны жаңағыдай қорғау керек деген тәрі. Сол жұмыстарды сол орманшылықтар болашақта солар бөлініп жеке мекеме болып деген болашағы болу керек негізі мүмкін. 2015 жылға дейін біз жаңағы мынау санитарлық қорғау желектерін отырғыза бітеміз. Бірінші этапында, екінші этапында әрине бұл арасындағы жаңағы ашық алаңдарға отырғыза бастаймыз. Ол енді ол алаңдарға әрине жақсы талдарды, ол жаңағыдай қарағай мүмкін енді қайын, ақ қайын болар, шырша болар. Сондай жаңағы жақсы талдардың түрлерін. Себебі бұл орман бұнда орманның аралығында жаңағы бірінші жылдары әрине ол жаңағыдай ылғал сақтау үшін солай жасалады. Жалпы әрі қарай екінші этапта біз сол жаңағы сол аралықтарын біз толтыруымыз керек. Ол енді 16 жылдан басталады. Сол салада жұмыс жүреді сол салада. Енді жалпы 2020 бірақ жалпы бұның күтімі өмір бақи болу керек. Жұматай Отарбайұлы, рахмет. Еңбегіңізге табыс. Астананы бойлай егілген талдар қазір расында ну орманға айналған. Мұнда сирек кездесетін өсімдіктермен қатар аң құстарды да кезіктіруге болады. Орман шаруашылығының басқасында жүргендер мұнда флорамен қатар фаунаға да ерекше мән берілген дейді. Бір 1997 жылы елбасы Астананың айналасында экобелдеу жасыл желек орман құру туралы жарлыққа қол қойды. Негізгі мақсат арқаны аттап аңызақтан қысқы бораннан қорғау болатын. Әуелгіде тал егу кулисалық әдіспен жүргізілді. Осылайша 20 метр жерге тал отырғызып, кейінгі 20 метрін бос қалдыру әдісін қолданды. Орман топырағы қазір толық зерттелді. Мамандар бұл алқапқа тіпті жеміс-жидек егуге болатынын айтып отыр. Қылқан жапырақтан басқа тәжірибе түрінде біз былтырдан бастап алма ағаштарын отырғызып жатырмыз, алма ағаштарының көшеттерін. Бұл алма ағаштары кәдімгідей үлкен алма болып өседі. Негізгі айырмашылығы Алматы жақтың алмаларынан. Бұл біздің климатқа бейімделген. Қылқан жапырақты Сібір шыршасының түптерін тазалау адас көмек қызының күнделікті кәсібі. Тәулігіне 150 түпті осылай арам шөптерден тазалайды. Орманшы таң атса болды, жұмыс орнына жетуге асығады. Шыршаға ерекше күтім қажет. Уақытылы суармасаң, еткен еңбегің еш кетуі мүмкін. Айына 3 рет осылай арам шөбін жұлып суарамыз. Осылай мына күтім жасаймыз. Мына үйді мынаны қорғанымыз, мына оны күннің көзінен қалқалап, көлеңке болсын деп талдарға. Соларға қойған қалқамыз.
Мына күнде біз 4000 куб суарамыз. Осылай мен трактормен күнде 12 шақырымнан әкеледі. Осылай жұмысымыз жаман біз. Бұл қырғауылдар уақыты келгенде Астана орманына ұшырылады. Әзірге тұқымбақта осында өсіп-өнеді. Орманда қырғауылдан басқа да экотепе-теңдікті қалыптастыратын жануарлармен құстарды да кезіктіруге болады. Еліктер, бұлғындар мен қояндар үшін бұл жер қауіпсіз мекен. Мамандардың түпкілікті мақсаты орманда флорамен қатар фаунаны қалыптастыру. Негізінен бұнда жүргендер қазір қоян және бөдене құсы, сосын түлкі бар, самалап. Осыдан 3-4 жыл бұрын 2010 жылы еліктер жіберілді. Олар қазір жүр осының ішінде. Және де бұдан басқа біздің мекемеміз 2010 жылы 45 қырғауыл тауығына кеп, және 15 қырғауылдың әтешіне келіп, қырғауыл фермасын салдық. Бірінші кезеңде, яғни 1998-2004 жылдар аралығында 14827 гектар аумаққа 9,6 миллион түп ағаш отырғызылды. Оның 1,9 миллионы жас көшеттер. Биылдың өзінде 171 гектар жерге 186000 түп сібір шыршасы мен қарағай егілді. Мамандар 2020 жылға таман елорданың 101000 гектар жері жасыл желекке бөлінетінін айтып отыр. Бүгінгі таңда Астана жасыл белдеуінде өсіп жатқан талдардың басым бөлігі жапырақты талдар. Олар міне қарағаш, үйеңкі, қарағай, қайын, қарақат, сосын жиде. Осы түрлер. Семей жақтан, Петропавл жақтан, содан кейін Қостанай жақтан. Осы жақтарына келдік. Жасыл аймақ мемлекеттік бағдарламасы бойынша биылдың өзінде Қоянды, Шөптігөл, Бозайғыр, Бабатай елді мекендерінің 4453,5 гектар жеріне ағаш егілген.